Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, назарларыңызда әлеумет. Сіздермен бірге Ермек Елберген. Бүгінгі біздің тақырыбымыз алда келе жатқан 18 мамыр күні аталып өтетін халықаралық музейлер күніне арналмақ. Және де біз бүгін жалпы музейлердің жұмысы, оның ішінде дәлірек айтсақ, облыстық әдебиет және өнер мұражайының жұмысы жайында әңгіме өрбітеміз. Бүгінгі біздің бағдарламамыздың қонағы, бүгінгі біздің спикеріміз осы мұражайдың директоры Нұрбек Нұралин мырза. Қош келіпсіз. Қош келдік, кеш жарық. Құрметті телекөрермендер, біз тікелей эфирде жұмыс істеп отырмыз. Телефон номеріміз 25-25-05. Көкшетау қаласының коды 8-716-2. Егер де бүгінгі тақырыпқа қатысты, жалпы музей жұмысына, немесе осы әдебиет және өнер мұражайының жұмысына қатысты сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар, немесе ой пікірлеріңізді білдіріңіздер. Біздің желі сіздер үшін әрдайым ашық. Нұрбек мырза, жаңағы енді біреу білет, біреу білмейді. Өзіңіз басқарып отырған мұражайдың жұмысы жайлы айтып кетсеңіз алдымен. Рахмет. Ең бірінші орай келгенде айтып кетейін. Сіздерге осындай біздің 18 мамырда аталып өткен халықаралық музейлер күні деп атыр. Ол біздің төл мерекеміз. Сондықтан соның алдында шақырып, бүгін міне осындай сұхбат жүргізіп жатқандарыңызға көптен көп рахмет. Бұл біздің мерейіміз асырып жатыр. Ал енді біздің Ақмола облыстық әдебиет және өнер музейіне келетін болсақ, біздің музей Қазақ СССР жоғарғы кеңесінің шешіміменен кезінде 1989 жылы соның қаулысыменен ашылған осы Қазақстан Республикасындағы бірден бір әдебиет және өнер музейі болды. Осындай музей негізі Қазақстан Республикасында екеу. Біреуі бізде ашылса, сол 90 жылдардың басында Павлодарда Бұқар Жырау атындағы әдебиет және өнер музейі ашылды. Сонда алып қарасаңыз, біздің осы республика бойынша өзі әдебиет және өнер музейі екеу екен. Ал енді біздің осы музейімізге келетін болсақ, біздің енді музей деген сөздің өзі, мынау грек тілінен аударғанда муза сарайы болып айтылады екен. Ал муза дегеннің өзіңіз білесіз, не деген бұл керемет жауһар, әдемілік, сұлулық, сондай бір керемет дүниелердің ортасы деп музаны жан-жақты қарауға болады, әрине, музыкамен де саяп. Ал бірақ сол сөзге қарағанда, мен ойлаймын, сол музейдің ішіндегі дүниелердің өзі сол жауһарларымыз ғой. Біздің атадан бабаға, бабадан балаға мұра болып қалған дүниелер. Сол дүниелердің жиынтығы, сол дүниелерді міне жинап, сол қор сақтап, қазіргі міне уақытта алып кеп, болашаққа апаратын үлкен бір мекеме, ол біз сол музейлер. Жалпы осы Ақмола облысында мынау Көкшетау қаласында соның ішінде 4 музей бар, үлкен-үлкен. Олардың ең үлкен музейіміз, біздің бас музей деп атаймыз, бұл Ақмола облыстық өлкетану музейі. Одан кейін тағы да бізде міне Мәлік Ғабдуллин атында Мәлік Ғабдуллин музейі бар, және Көкшетау қаласының тарихы музейі бар. Одан кейін міне біздің музей, әдебиет және өнер музейі деп аталады. Біздің музейімізде көптеген енді бөлімдер бар. Олардың ішінде енді біз құрылғаннан бері жұмыс істеп келе жатқан ең бірінші міне ежелгі дәуір әдебиеті музейі бар. Әдебиетпен байланысты әдебиет дегеннен кейін, одан кейін фольклор бөлімі бар, этнография бөлімі бар, өнер бөлімі бар, және қазіргі дәуір әдебиеті бөлімі бар. Міне осындай бөлімдерден құралады. Біздің музейімізде 20-дан астам қызметкерлер қызмет жасайды. Оның ішінде техникалық қызметтер бар, ал енді ғылыми қызметкерлер 10 шақты болады. Енді осы бөлімдер, жаңа өзіңіз айтқан ғылыми қызметкерлер қаншалықты зерттеу жұмыстарын жүргізіп жатыр? Енді мұражай тек жәдігерлерді қойып қана қоймай, әрине, зерттеу жұмыстарын қатар өте алып жүретін орта деп есептеледі ғой. Өте дұрыс. Ең бірінші негізгі музейдің жұмысы бұл жаңағы жәдігерлерді жер-жерден, ел-елден халықтың арасынан іздеп табу, оны музейге әкеп, оны зерттеп, ғылыми айналымға салып, одан кейін ғана барып, жұрттың назарына, келушілердің назарына ұсыну. Және оны тек қана ұсынып қана қоймай,
сол дүниені жас өспірім балалар болсын, келген қонақтар болсын, келген мұражайға қанша адам болса, солардың жүрегіне дейін жеткізіп, әрмен қарай соны ғылыми айналысқа айналдырып, одан кейін жұртшылыққа, қалың жұртшылыққа, қонақтарға паш ету ғой. Сондықтан мен ойлаймын, бұл орайда біздің музейдің қызметкерлерінің жұмысы орасан зор. Оны қайдан іздейміз біз? Ең бірінші үлкен архивтерден іздейміз, үлкен документтерді, құжаттарды. Елді елге барып экспедицияларға шығамыз. Алады археологиялық экспедиция, солармен бірге бірлесеміз. Соларда тапқан дүниенің өзін кейін енді айта жатармын, көптеген дүниелер бар, тоқталамыз ғой. Солардың бәрін жинақтап, жиынтықтап, содан кейін әрмағыра саралаймыз. Сондықтан да тек қана оны жинап қойып, оны зерттеу дегеннің өзі, әр экспонаттың өзіне нақты келіп, кімдікі қайдан, кімнің жұмысы, кімнің кітабы, кімнің дүниесі, ол үлкен жұмыс. Сондықтан әр ғылыми қызметкер сонымен айналысады. Тер төгеді күні түні. Осы ретте енді сіздердің музейлеріңіздің ең бір құнды жәдігерлерінің бірі бұл жаңа Қожа Ахмет Яссауи еңбегі. Осыған қатысты ақпаратты бөлісе кетсеңіз. Айтайын. Осы орайда айтып кету керек. Негізі біздің музейдің ең басында тұрған, осы музейді құрушы, осы музейдің ең бастауында тұрған Мәриям Кенжахметовна деген апайымыз. Қазір осы зейнетте. Кезінде осы біздің музейін ашқан жоқ, барлық музейлер бірлестігін ашты. Осы Ғабдуллин музейінің іргетасын қалаушы. Сол кісінің қасында біз де міне 90 жылдардан бері қызмет еттік, ғылыми қызметкер болып. Сол кезде біздің еліміздің бір туар азаматы, ақын, әнші, композитор Кәрім Ілиясов деген атамыз өтті өмірден. Сол кісі бізбен бірге, біз үлкен сондай бақытты кезеңде болдық, сол кісімен бірге қызметтес болдық. Сол кісінің бастауымен бірге жүріп, міне осы елді аралап, жерді аралап, жаңа музей ашылғаннан кейін жәдігерлермен толықтыру керек болды ғой. Сол кезде жүргенде осы менің білуімше Айыртау өңіріне бір үлкен сапарымызда бір елді мекеннен көп Құран кітаптарын алдық біз. Сол енді бір 100 шақты деп айтуға болады, одан да көп шығар. Сол кітаптарды міне алып келіп, осы музейде сақтадық. Содан 2004 жылы ма, 2004 жыл кездерінде үлкен ғылым академиясынан, әдебиет және өнер институтынан көптеген ғалымдар келді экспедициямен. Осы кітаптар, сирек кездесетін кітаптар, сондай үлкен ғылыми дүниеге өздеріне керек болғандықтан аралап, ел аралап, сол біздің музейге келген екен. Сол келген сапарында ол кісілер кездейсоқ сол Құран кітаптарын қопарып атып, бірден бір осы кітапқа кездесіп, сол кітапты ол кісілер біздің енді ислам дініндегі үлкен насихаттаушы біздің бабамыз Қожа Ахмет Яссауидің Дивани Хикмет деген кітабының түпнұсқаларының енді көшірмесі деп айту керек, өйткені 14-15 ғасырлардың шамасында болу керек, сол кітапты тапты. Содан ол кітапты біз өзіміз аудартып, енді кейін келе, міне 2009 жылы мен келгеннен бері осы басшылыққа сол кітапты Алматыға ғылым академиясына апардық. Ерболат Баят ағамызбен бірге, қазір Алматыда жүр, міне сол кісі де бізде қызмет жасаған. Одан кейін мынау біздің Астанадағы ғалымдармен Иманғазы Нұрахмет деген осы кітаптың аудармашысы аударған. Бұл көне Шағатай тіліндегі көне түркі диалектісімен жазылған екен, әлгі қиын оқылатын. Сол кісі аударып, сол 2 жыл бұрын біз бұны ғылыми айналымға салып, Көкшетау нұсқасы ретінде халықаралық конференция ұйымдастырып, басып шықтық. Қазір бұл түп нұсқасы Көкшетау нұсқасы болып таралымда. Міне осындай бір үлкен жаңалығымыз бар, ол көне жәдігер туралы. Біздің музейдегі бір жауһар жәдігеріміздің бірі. Одан да басқа әрине жәдігерлер бар. Жақсы. Жаңа айтып қалдыңыз ғой, 2004 жылы деп, жаңа экспедиция кетті. Енді осы уақытқа сәл
шегіншеге 2005 жылдары сіздер жағы ғимарат таппай бір қиыншылықтар болғанына бар екен. Осы жөнінде айтсаңыз, енді қазіргі ғимаратта бір музейге толық лайық келеді деп айтуға қиын шығар. Жалпы ғимарат мәселесін шешу жоспарларыңызда бар ма? Бар. Алла жазса болады. Өйткені мен енді айтып кетейін, және өзіңіз сұрадыңыз ғой. 2004-2005 жылдары Қазақстан Республикасының елбасының мәдени мұра бағдарламасы жүріп жатқан кез, өзіңіз білесіз. Сол кезде білмеймін қандай себептермен екенін, осы біздің отырған музей отырған ғимаратты басқа бір енді атын айтпай қояқ, мекемелердің сол дүниесі екен деген немен бізді ғана емес, сол бізбен қатар отырған суретшілер одағының мекемесі бар үлкен, солардың бәрін басқа мекемеге ауыстыру туралы жарлық шығып, бір күнде сол музейді жабуға тура келді. Содан кейін сол 5 жыл бойы осы қала тарихының музейінде, соның қор сақтау бөлімінде біздің 9,5 мың экспонатпен сол музей көшіп барып, осы музей қызметкерлері өзінің қарашығындай суыққа тоңып, ыстыққа күйіп, сол 9,5 экспонатты аман есен алып қалды. Сол міне 2009 жылдары келіп басқа ғимараттар алып, ал енді негізі сол осы біздің қазіргі жұмыс істеп жатқанымыз, біз Ақмола облысы мәдениет басқармасының қарамағындамыз. Оны басқарып отқан басшымыз Сәуле Бөрбаева Бөкейханқызы ханым. Сол кісінің көмегіменен, сол кісінің бастауыменен біз осыдан 4 жыл бұрын осы жерде міне достық үйі болды, ассамблея дейміз ғой. Сол ассамблеяға жаңа ғимарат салып, содан сол ғимаратты бізге берді. Енді біз қазір соған арман қарай, әрине ол бұрынғы Юнус Жданов дейді, сол кинотеатрдың ғимараты, ол музейге тікелей келмейді, бірақ дегенменен болмасаң да ұсақ-пақты біз сол экспозициялық залдар жасадық. Оның кино көрсететін залында біздің мәдени шаралар өтіп жатады, өздеріңіз білесіздер, түсіріп жатасыздар, көрсетіп жатасыздар. Творчестволық кештер, мәдени тамаша дүниетанымдар өтіп жатады. Қазір соның сметалық жобасы жасалды. Алла жазса, осы міне біздің жақсы кестеске дейді, жаңа әкімдеріміз келіп, осы биылғы жылы сол үлкен музей салып береміз бе деген, осының ішінде ойлары бар. Біз енді әрине соны күтіп жатырмыз. Жақсы. Енді музей бар, одағы жәдігерлер бар. Жақсы ғылыми зерттеу жұмыстары жүргізіп жатыр, жәдігерлер табылып жатыр, қор толығып жатыр деген сияқты. Дегенмен де бұның бір нәтижесі халық көру керек қой енді, Әрине. Қала тұрғындары болсын, қонақтар болсын, облыстан, басқа облыстардан келсін, шетелдерден келсін. Осы келушілерді тарту үшін, олардың санын көбейту үшін қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Біздің әдебиет және өнер музейіне келушілер аз деп айта алмаймыз. Неге десеңіз, әрине басқа да музейлерге солай. Неге десеңіз, біздің музейіміз кішкентай болса дағы бір күн мәдени іс-шарасыз өтпейді. Біз кіммен жұмыс істейміз? Біз сол жаңағы айтқан суретшілер ең бірінші. Біздің қаладағы ең үлкен мысалға сурет галереясы десек, ол біздің залда. Сондықтан да жұма сайын демейік, енді 2 жұмада бір осы қаланың, облыстың суретшілерінің, қолөнер шеберлерінің, ұсталардың, зергерлердің көрмелері өтіп жатады. Оны өздеріңіз білесіздер, түсіріп жатасыздар, хабар беріп жатасыздар. Одан кейін біз тек қана осы мынау музей қабырғасында ғана емес, мынау қалалық білім басқармасымен біздің меморандумымыз бар. Барлық мектептерде, орта буын колледждерде, жоғарғы институттарда, жоғарғы оқу орындарында біздің көшпелі көрмелеріміз болып жатады. Енді оны айта кетсек, біздің ұлттық мынау дүниелеріміз қайда? Мынау ұлттық аспаптар, мысалға пернесінен күй ұшып деген осындай бір керемет біздің көрмеміз бар. Ол көрме қай жерге бармады, қайда көрсетпеді, қайда қолында. Ал біздің этнография бөлімі, мына мысалға салсерілер туралы біздің көрмеміз, ол көрмеміз біздің осы Астана қаласының барлық керемет деген мекемелерінде көрсетілді.
мысалға президент музейінде де болдық, біз қойдық, ұлттық музейде де қойдық. Мынау біздің қазіргі пирамида аталып кеткен біздің ассамблеямыздың несі бар ғой, сол жерде де біздің елбасымен қатысқан үлкен жоғарғы деңгейдегі мәдени шараларда біздің осы музейдің көрмелері қойылып жатады. Сондықтан да мен ойлаймын, ал енді әрине адамдарды музейге тарту ол басқа дүние. Оны қызықтыру үшін де сол мәдени шаралардың өзі қызық болу керек. Солай емес пе? Сондықтан да біздің өзі музейдің аты айтып тұр ғой, әдебиет және өнер. Бізде тек қана әдебиет қана емес, әншілердің кештері болады, ақындардың кештері болады, күйшілердің кештері болады. Енді сондай керемет дүниелерге біздің залымыз 150 адамдық болса, өздеріңіз көріп отырсыздар, толық болып тұрады әрқашанда. Ол тек қана шақырып, басқа біреулерді әкеліп үйіп қою емес, өздері келеді. Өйткені өздері келетін себебі біздің музейлерімізде бәрі тегін. Біз мемлекетпен қорғалғанбыз бюджетмен, сондықтан да бізде билет сату деген, билет тарату деген жоқ. Әр адам өзінің ниетімен келеді, өзінің рухани дүниесін байыту үшін келеді. Сондықтан да мен айта алмаймын, аз келеді деп. Бірақ қызықтыру үшін талай дүниелер жасалып жатыр осындай міне. Жақсы. Енді біз білеміз, жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз ғой, мәдениет басқармасының қарамында жаңа мекемемізде бе, осы бірнеше жылдан бері мәдениет басқармасы тек музейлер ғана емес, өзге де жаңағы мәдениет мекемелері инновациялық жобалармен жұмыс істеу бағытында қолға алып, сол жаңағы жобалар бойынша жұмыс істеп жатыр. Осы сіздерге қатысты, музейлерге қатысты бір инновациялық жобалар бар ма? Осы туралы не айтар едіңіз? Әрине, біздің өзіміздің ғылыми қызметкерлеріміз бар. Солармен келісіп отырып, біз жылма-жыл инновациялық жобаларды өзіміз ойлап тауып өзіміз жасаймыз. Әр мекеме өзінің инновациялық жобалары бар. Инновация дегеннің өзі жаңашыл ғой, жаңа жобалар, тың жобалар. Соның ішінде міне айта кететін жобаларымыздың бірі осы егемендіктің 25 жылдығына, тәуелсіздіктің 25 жылдығына арнайы әдейі біздің ғылыми қызметкерлердің жасауымен жас тұлпар жастар клубы деген инновациялық жоба жасадық. Онда ең алғаш бұл жердің ең бірінші міндеті осы Ақмола облысының Көкшетау қаласының жас ақындарын біріктіріп, сол жас ақындардың бірігуіменен қолға алған дүниелерді паш ету. Олардың бір-бірімен сұхбатты, бір-бірімен келісімшарт жасауы, соның ішіндегі өздерінің өлеңдерін бір-бірімен жан-жақтағы ақындардың басын біріктіріп, сол жылы 25 жылдыққа біз 25 жас ақынның кітабын басып шығардық, музей болып. Міне осы біздің үлкен бір инновациялық жобамыз. Одан кейін бізде тағы да бір керемет инновациялық жобамыз бар, ол қазыналы қара шаңырақ деген. Өзі аты айтып тұрғандай, қазыналы қара шаңырақ. Мынау үлкен, бұл өмірде бар, бұл өмірден өткен үлкен ғұлама жазушылар, ғалымдар, ұстаздар, мәдениет қайраткерлері, өнер қайраткерлері бар ғой. Солардың шаңырағына барып, сол шаңырақта сол кісілердің жасаған жұмыстары, өткізген өмірлерінен сыр шертетін, сол кісілердің творчествосынан, жұмыстарына сыр шертіп, дүйім жұртқа паш ететін, соны мәңгілік алтын қорға алып қалатын осындай қазыналы қара шаңырақ деген жобамыз бар. Ендігі міне қазіргі осы елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы аясында келген кезде барлығы міне айтып жатыр. Көкшетау дегенде сал серілердің отаны, сал серілердің жері деп, сол Біржан бабамыздан бастап Ақан Сәлі Күрбай, енді өздеріңіз білесіздер, солардың бәрінің басын қосып, сал серіл дәстүрдің салтанаты деген үлкен инновациялық жоба жасадық. Бұл жобаның аясында біздің ғылыми қызметкерлердің осы сал серілердің әлі ашылмаған қыры, жазылмаған үлкен дүниелерін соларды зерттеп, алла жазса, биыл ма келесі жыл ма үлкен антология басып шығармақшымыз. Міне осындай, тағы да айта берсеңіз көп, оның ішіндегі міне жыр оқудан да біз жылда өзіміздің музейімізде өтетін Мағжан оқулары деген оқулар бар. Ол мектеп, орта
мынау колледждер және студенттердің арасындағы жыр сайысы жылма-жыл болып отырады. Бұл да біздің бір үлкен енді инновациялық жоба демесек те біздің жұмысымыздың несі. Жаңа айтып қалдыңыз ғой, рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша бір жобаны қолға алдық деп, жалпы оның алдында енді мәдени мұра кезінде жабылып қалғанбыз деп бір айттыңыз. Айттым. Рухани жаңғыру мақаласы жалпы музейлер жұмысына қаншалықты серпін берді, және де жаңағы жобадан басқа да қандай жұмыстарға үлес қосып жүрсіздер? Енді негізі музейдің жұмысының өзі әуелден сол осы рухани жаңғыру бағдарламасымен саймасай келіп тұрған сияқты. Өйткені сол өшкөңді тірілтіп, өшкөңді жаңғыртып атқан осы музейлер ғой. Жаңағы үлкен құнды деген жоғалып кеткен дүниелерді, бұлар жалпы Алаш даласын, қазақ даласын, осы біздің Ақмола Көкшетау төңірегінен қарасаңызда көптеген жәдігерлеріміз жоғалып, керемет жауһарларымыз жоғалып кетті ғой. Оны жасыратын ештемесі жоқ. Ол кезде орталықтандыру саясаты орталыққа үлкен сол жаққа мүмкін кетіп қалған шығар, көміліп қалған шығар, жоғалып кеткен шығар. Соларды іздестіру бұл біздің міндетіміз ғой. Сол емес пе? Сондықтан мен ойлаймын, осы әр күн, әр түн осы дамылсыз, ұйқысыз, күлкісіз жұмыс істеп жатқан музей қызметкерлерінің бұның өзі осы рухани жаңғыруға қосып жатқан үлкен үлестері. Ал енді осы рухани жаңғырумен бірге біздің әрқайсы жаңа жасап жатқан инновациялық жобаларымыз болсын, көрмелеріміз болсын, жасап жатқан мәдени шараларымыз болсын, қай мәдени сала болмаса да музейдің қатысуынсыз өтпейді. Өйткені қандай мәдени, қандай басқа да іс-шаралар болатұғын болса, осы мәдени мекемелерде біз әлбетте көрме құрамыз. Соған байланысты, мағынасына байланысты, солардың несіне байланысты. Сондықтан мен ойлаймын, біз сол мәдени осы жаңғырудың ішінде біз трендте жүрміз деп, осы қазіргі кезде. Жақсы. Енді тағы бір айтатын мәселе, жаңа біз айтып жатырмыз ғой, бірер күнде халықаралық музейлер күні деп. Тағы да бүгінгі бағдарламамызбен тұспа-тұс келген дүние, бұл кеше ғана Бурабай кентінде жаңа музей ашылды. Енді музей саласында қызмет істеп жүрген азамат ретінде осы туралы аз кем айта кетсеңіз. Мен өте дұрыс, кеше мен бірге болдым ашылу салтанатында. Оған облыстың әкімі Мәлік Мырзалин қатысты, және осы елдің творчестволық интеллигенциясы, депутаттар корпусы болды. Бұл үлкен Бурабай кентінде үлкен құбылыс болды, жаңалық болды, мәдени жаңалық болды. Тек қана бұл Бурабай емес, облыс көлеміндегі керемет бір мәдени жаңалық болды. Өйткені неше жылдан бері өздерінің ғимараты жоқ, суық, ескі ғимаратта отырған қаншама жәдігерлерді, көрсетілмей жүрген музейді жақыратып тұрып, Бурабайдың төрінен орын алып беріп, осындай қазір заманауи тұрғыдағы музей салып берген, ол облыс үшін үлкен жаңалық болды. Соның ішінде міне Мәлік Кеңесбайұлы Мырзалин мырзаға, біздің соның дәл ортасында модератор болып жүрген біздің мәдениет басқармасында үлкен рахмет айтуымыз керек. Бұл үлкен орасан зор еңбектің арқасында жасалған керемет мәдени жаңалық болды. Сондықтан өте қуаныштымыз. Жақсы. Енді қазір біз білеміз, осы рухани жаңғыру мақаласының аясында болса да, жалпы осы мұражайлардың, музейлердің жұмысы ерекше көңіл бөлініп отыр. Оның ішінде қазір кез келген мекемеде мұражай ашу үрдісі де жоққа шығармайтын шығармыз. Мектептерде де бар, ауылдың мұражайлары бар. Жалпы осы мұражай жұмыс істеу үшін, музей ашу үшін қандай іс-әрекеттер жасау керек? Және де оның бір талаптары бар ма? Әлде бұл әр мекеме өзінің жаңағы қоғамдық музей дейміз ғой, сол өз алдына жұмыс істей бере алады ма? Әрине талаптары бар. Ең бірінші, ол музейдің музей болып қалыптасып, мемлекеттік деңгейде аталу үшін де сол музейдің қоры болу керек, белгілі мөлшерде. Ол қор, мысалға біздің музейімізде айталық ең басында басталғанда
енді жаңа басталған кезде өзіміз жинадық қой. Қазіргі таңда 9,5 мыңнан астам жәдігер бар. Ол қорда сақталады. Оның үлкен қор сақтаушылардың, ғылыми қызметкерлердің үлкен еңбегі ғой ол. Оны сақтап, күтіп, оның ең басты міндеті болашақта атадан баба жаңа айтып кеттім ғой, болашаққа қалдыру ғой мұра қылып. Ал енді осы музейлерден басқа ауылдық әр мекемеде, жаңа өзіңіз айтып отырсыз, ауылдық мектептерде, осы аудан орталықтарында ашылып жатқан музейлер көп. Менің ойымша ол бола беру керек, және болу да керек. Неге десеңіз, қай жерге барсаңыз да өзінің тарихы болады, өзінің ата бабасы болады, өзінің шежіресі болады, өзінің жауһарлары болады. Сонымен мақтан тұтады, мақтан етеді. Ал енді оны мемлекеттік музей қылып айналдыру, ол әрине басқа мәселе. Ол енді біздің құзырымызда емес шығар. Сондықтан мен ойлаймын, музейдің көптігінен ешқандай еліміз үшін, халқымыз үшін, егеменде осы республикамыз ешқандай зияндығы жоқ. Ол біздің тарихымыз, ол біздің тарих арқылы біздің болашағымыз. Нұрбек мырза, енді сіздердің музейлеріңіздің қай жерде орналасқанын біреу білсе, біреу білмеуі мүмкін. Сондықтан да жаңа айтылған дүниелерді, сіздегі жәдігерлерді көргісі келген көрермендеріміз қайда баруға болады, сіздерді қайдан тапса болады, қай уақытта келсе болады? Біздің енді музейіміз осы Мұхтар Әуезов көшесінде 63-ші нөмірлі ғимарат. Мына бұрынғы қазір халық өзі Көкшетау тұрғындары негізі бұрынғы кинотеатр Дружба, кинотеатр Юность десе, не болмаса біздің алғы сол достық үйі десе, солай біледі көпшілігі. Сондықтан да мынау қазақ драма театрына қарама қарсы бір деңгейдегі ғимарат. Сондықтан да әрқашанда келемдеушілерге есік ашық. Біз сол аптасына 7 күн болса, соның 6 күні жұмыс істейміз, дүйсенбі ғана демалыс, экспозицияны. Ал негізі әрқашанда біздің есік ашық, келемдеушілерге құшақ жая қарсы аламыз. Жексенбі асық болған жақсы екен, қонақтарға, демалушыларға келген. Сол үшін де әдейі біз дүйсенбі күні демалыс жасап қойдық. Ол экспозиция залына ғылыми қызметкерлер жұмыс істей береді. Жақсы. Рахмет. Енді жаңа хабарымызды осы халықаралық музейлер күнімен бастадық қой. Енді хабарымыздың да уақыт шектеулі, соңына келіп жетті. Өтіп қалдық па? Иә. Сондықтан да өзіңіз әріптестеріңіз бар, қызметкерлерді құттықтаймын десеңіз, мархабат. Құрметті әріптестер, осы Ақмола облысындағы музей қызметкерлеріне, әріптестерімді, мәдениет саласында қызмет етіп жүрген әріптестерімізді келе жатқан халықаралық музейлер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Еңбектеріңізге табыс, жанұяларыңызға жақсылық. Міне бүгін сол мерекемен бірге тұспа-тұс біздің үлкен ұлық мерекеміз. Бүгін міне ниетке кіріп жатырмыз, ораза басталып жатыр. Ұстаған жанға ораза қабыл болсын, жақсылық болсын, музейлер күні құтты болсын. Жақсы, Нұрбек мырза, сізге де көптен көріп уақыт, уақытыңызды бөліп, музей жұмысы, өзіңіздің музейіңіз, жалпы музейлердің туралы ой бөліскеніңізге көптен көп алғысымды білдіреміз. Рахмет. Ал құрметті телекөрермендер, осымен бүгінгі біздің бағдарламамыз аяқталды. Бүгін біз сіздерге музейлер туралы, оның ішіндегі біздің Ақмола облыстық әдебиет және өнер мұражайының жұмысы туралы барынша ақпарат бердік деген үміттемін. Аман сау болыңыздар, әлеуметтің әлеуеті әлді болсын.